Күні кече Лекала тұманы қалқ тәлімі болымы тамондан тұмандайгі мұмы орты тәлім мәктәбләрінің 10-шы ва 11-шы сынып оқучылары үчін саяхатлар тәшкіл кылынды. Күні кече қамана шындай саяхатлардан бірі тұман маркезі Бостон шақырда жойлашкен ботаника бағыға саяхат кылышды. Малымат үчін үш бұй Лекала тұмандайгі ботаника бағы бетекрор ва нұхойетті гөзел бағы болы бұнда дүнионың түрлі қытәлері ва шыныңдек қызыл китопке кертілген өсімдіклерні хам көрішіңгіз мүмкін. 23 гектар ер майдонда жойлаш Мазкур ботаника бағыда дүнионың хар бір минтакалардан олып келінген 10 мінден ортық гүллер ва дарахтларның түрлері бар. Елі қала түмен хақ тәлім бөлімеге қарашылы бәрче ұмуми орта тәлім мектеблерді 10-11 сынып оқучыларының кәс құнарға юнәлтіріш мақсатты жойларға саяхат тәшкіл қылынды белгіленген график әсасыда. Бүгін түменіміздегі ботаника бағыға 10-11 сынып оқучылар тәшриф бұйырдылар. Олар тәшрифі давамыда өсімліклерінің етіштірілші ва оларының парваришы білен яқыннан таныштылар. Медиатур жарайонда ёшларимиз мазкур боғда парваришланиётган дарахт ва гуллар ҳақида тажрибали мутахассислар томонидан маълумотлар олишди. Ёшлар ўзларини қизиқтирган саволларга тўлиқ жавоб олишди ва табиат ҳақидаги қизиқарли фактлар ҳам айтиб ўтилгани ёшларнинг табиатга уни асрашга ҳамда ундаги турфа олам, дарахтлар, гуллар ҳамда ўсимликларни чуқурроқ ўрганишларга сабаб бўлган бўлса ҷаб эмас. Мана биз бугун 66-чи умумий орта таълим мактабидан Амир Темур номидаги ботаника бағыға тәшриф бұйырдық. Бұ ерде түрлі өсімдіктер ва дарахтлар білен таныштық. Бұ ерге келішімізден мақсат өсімдіктер білен танышыш ва олар хақыда көпірақ малыматларын орғаныш. Оқучы яшар мәктәп психологлары білен бірге тұмандағы ерек ішләп чықарыш көрхонелерден бір ұқсопленген Бостан кластер мансулеті чекленген жөмиетіге хам тәшриф бұйырышды. Умуми орта тәлім муасысыларда кәсіп хунарға юналтырыш іштарыны тәшкіл етіш, оқучыларда кәсіпі білімлеріні ва мотивацияны іштимои хайоттегі кәсіпі олемге маслашу ва жамови хамкорлик көнікмелеріні шекілентіріш мақсадда тәшкіл кілінген саяхатлар давамында оқучылар өз білімлеріні янада кенгейтірділер. Бостон кластер мансулеті cheklangan jamiyatida bugungi kunda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning qay tarzda tayyor holatga kelishi bo'yicha yaqindan tanishdilar. Bu esa o'z o'rnida yoshlarda katta qiziqish uyg'otdi. Bu kabi sayohatlarning tashkil qilinishi albatta o'quvchi yoshlarning kasb-hunarga bo'lgan qiziqishini yanada oshishiga xizmat qiladi.